қалыңыз қалай дегенің өзі маған қуантып отыр. Қыздардың да тең жартысы маған ғашық болды ғой. Екінің бірі өлең жаза бермейді ғой. Иә. Ол арман екінің бірінің қолына келді. Драматургияны қатар алып кетірім. Өлеңді де, әнді де. Құдайға шүкір. Әйтпесе драматургия жазу деген бар ғой. Қиын. Мен ешкімге қызғанбаймын, Құдайға мойын отырмын ғой. Қызғанбаймын да. Мен бақытым деп айта алмаймын. Мен еш уақытта мақтанбаймын. Мақтансам жазғанмен мақтанам. Тура сол оқиғаны түсімде толық көрдім. Бір жарым сағат бойы көрдім. Көре алмайтындар бар, қызғаныш бар. Оны сезем. Күйіме қарап өзің қызғасың, кейде ойлап қойсың. Ай, мен де тоқал алсам ба деп. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бұл Ел.кз порталындағы Базарлайық бағдарламасы. Мен Ерлан Би Дәулетияр. Бүгінгі біздің қонағымыз ақын, сазгер, драматург, Парасат орденінің иегері Исраил ағамыз. Ай, сол жетеді ғой. Қош келдіңіз, аға. Жетеді ғой. Айтсын жінде. Қалыңыз қалай, аға, жалпы? Қал жаман емес. Жер басып жүрген соң, аяқ қолым жұмыс істеп жатқан соң, ел жұртпен сәлемдесіп хабарласып жатқан соң, сіз көріп жатсасың, қол жаман емес та. А үйде омалып, қамалып отырғаннан жаман. Бірақ мен жаңағы жол жүргенін айттым, мен бұйырдым, қайтылаған қай керек жоқ. Қазақта сөз бар, қазақ жақсы ат аяғына қалады дейді. Бұл қазақтың, о, атабамыздың, абайдың әрі берідегі айтылған сөздерінің бәрінің салмағы бар. Оның жақсы ат аяғына қалады деген сөз, жақсы аттың үстінде еңгемінде бір адам жүреді. Ол сапарлағы жүреді. Соны күні ол қашан аман сау болады, төрт аяғы болғанмен. Ол бір күн ақсайды ол. Ол тасқа сүрініп қала ма, тобықтан кетем. Сондықтан да қазақтың әрбір сөзінде мағына бар, мән бар. Сондықтан да Құдайға шүкір. Аға, Құдай қаласа, биыл енді сіз 83-ке толайын деп отыр екенсіз, иә? Оны айқайлап айтпау керек оны. Деген мен де. Ой, мен ақынмын, композитормын. Оны 83 деп. Енді 63 пенен 83-нің арасында, пайғамбар жасым арасында. 20 жыл бар екен. Ол енді мен ой 83-ге келдім деп айқайлауға болмайды. Әсіресе мен қыз келіншектер мен жақсы қыз келіншек болмағанын қайта қуанып отырмын. Сол өстіп кетті деп отырсыз ғой. Құдай қанша жас береді, соншаны өмір сүреміз, Құдай қаласа. Мен жарық дүниеден жүрген ересін бала шағаң бар, немере шөберең бар. Солардың қызығын көрін көреді. Міне сендерге ол мен жыл санамаймын мысалы да. Ең басты ол қартаю, ортаю деген ол енді әр пендеге әртүрлі келеді. Өзіңді, өзіңді жаның, тәнің таза болса, елдің ішінде жүрсең, ел сені жақсы көрсе, сыйласа, құрметтесе, міне сол жаңағы еліксир дейміз ғой, денсаулық сол. Ол тамағы ішкен бір басқа, адамның бір-біріне деген ілтипаты, көзқарасы. Міне жақсы қалыңыз қалай дегенің өзі маған қуантып отыр. Сәлемде әртүрлі болады ғой. Иә. Мына Өзбекстанның Самарқанд деген өңірінде дүниеге келіпсіз. Қазақстанға қай жыл көшіп келдіңіз? Ау. Қазақстанға елге. Ол енді мен өзім көшіп келген жоқым. Енді әкем мен ерте айырылғанбыз. Енді анамыздың арқасында ғой. 30-ында жесір қалған кісі. Сол бойда жаңа 4 баланы бағып, қағып, асырап. Ол енді әкеміздің жүзінде білмен сүйретті жоқ, мен 2 жас кезінде ме дүниеден өткен екен, ауырған ғой. Сол неде Самарқанда, сияқты. Ал енді сол Самарқан дегенде мысалы бір ағасын мен Түркістандықпын ғой. Түркістандықпын ғой, мен жаңағы оңтүстік қазақстан дегенбіз Түркістандықпын, Құдайға шүкір. Ал сонда туып өскен соң ашаршылық жылы. Ол сонау 30 мен 40-тың арасында соғысқа дейінгі ашаршылыққа талай адам қырылып кетті. Ал одан кейін мынау Ұлы Отан соғысы бар. Өте қиын кезде дүниеге келген ғой. Әкем жоқ мысалы. Сүретте жоқ. 4 бала менен анамыз қалған ғой. Алдында жаңағы 2 ағам бар. Менен бір. Сол 4-өді айтыр ананың сүті менен анамыздың өлермендігі менен сонау Самарқаннан мынау жаңағы жетісайға мұздашөлге жаяу жалпы көшіп келген ғой. Маған айтып отырады, апа, мен енді басқа Самарқанда неғып жүрсіздер, өздерің өзі түркістандықсыз. Ой, мен емес, бүкіл ауыл көшіп кеткен ашаршылық жылдарында. Ал жаққа ары қарап көшпесең, жаңағы соғыстан бұрын ашаршылық ол, 32 жылдардағы ашаршылық. Онда біз құтылатын жеріміз сол Самарқан. А бер жаққа ауыссақ ол Түркістан ғой бер жағы. Бәрібір міне біз сияқты ашаршылық жайлап жатқан кез, қиын кез болған ғой. Соның күні ары қарай соғыс қыласып кетті. Көрдіңіз бе?
Сондықтан мен өзім жас балалық шағымды ойласам, бірінші анау 35, 12-ге 41 мен 45-тің арасында өте ауыр болған. Сол кезде мен жаңағы әкемнің түртісін білмеймін. Бірақ қайтыс болып кеткен, мен 2.5 жасында анамыздың сүтіменен, енді анамыздан көрмеген несі жоқ. Сонда сонау Самарқаннан, Түркістаннан Самарқанға көшіп барады оңай емес, ауыл менен. Сонда Қызылшару деген ауылды құрған. Ай жағы тарихы жатқан тарих. Содан бізге бәрі өзіміздің отанымызға қарап жеріміз келуіміз керек. Бірақ мынау Түркістанға жете алмадық. Мына Мырзашөл деген жер бар, жетісте жақта. Сол жерге дүниеге келдім, сол жақта өсіп өнді, сол жерден Құдайға шүкір оқу бітірдім. Алдымда екі ағам бар, бір інім бар. Ол екі ағам да қайтыс болып кетті. Енді бір ол ашаршылық демек, бір қиын кез ғой. Басымызға түскен кезде қиын бастап, анамыз содан 83 жасында қайтыс болды. Сол анамыздың ақысының арқасында 4 бала аман алып қалу керек оны. Әкеміз ерте кеткен, сүреті де жоқ. Сондықтан ол енді айтпаса тағы болмайды, бірақ айтуды керек. Ол менің тағдырым ғой. Ол менің тағдырым. Тағдыр деген әртүрлі ғой. Ал мынау өнер қай кезден бастап бой көрсете бастады? Өнер деймін да, бойыңыздағы қай кезден бастап? Ол өнер менің жаға анамнан, туған анамнан жұққан. Анамның ағасы бар. Ол кісінің аты Есалы болған. Кейін білдік, анамыздан білдік. Ал өзі сыр ағасы деген аш. Сыр ағасы. Ол кісі бір үйде отырмайтын болған. Кәдімгі сур салмаған болған ғой. Атқа мініп барып, қоржынын жағын салып алып, елмен елді кезіп Жаңақорған мен Түркістанның арасында жүрген одан жоқ. Енді сол кісінің бір анда сонда өзінің бір қарындасы менің анам қойды. Келіп кететін кезінде сонда бір 8 құсақ көтеріп білем, соның 4-ті 3 етінеп кетті. Енді күйеуім жоқ, менің әкем ғой. Енді мына балдарын күйеу қалай деген кезде сонда айтып отырғаны мен тура айта алмайды, қарындасы ғой, туған қарды. Енді әйтеуір сізге ұқсаса жан болмайды ғой деп айтқан екен, сізге ұқсаса деп. Соның ішіндегі мысалы менің Исмаил деген ағам болды, менің тете, 4 жас. Арамызда 4 жастан бір. Соған жас Исмаилға, ең бірінші Исмаилға жұққан. Бірақ ол аурушаң болдыдан кейін барып, маған бір батасын берген бір ағалық. Өзің үшін де және мен үшін де өлім жазатын болды. Мен енді мына аурудан болмай жатыр. Содан ақыр кетті ғой. Сонда жаңа 8 құрсақ көтерсе соның 4-5 бесеуі шетінеп кеткен ғой. Қазір мен енді ананың аманатын әкені көрген жоқпын. Соны көрген анамның ағасы Есал деген сырдың бойына белгілі ақын болған екен, сурып салма ақын болған екен. Менен сурып салма болмасам да сол кісінің қалған бір шұқанасы болуы мүмкін. Студенттік кезіңізді еске алсақ. Студенттік кезіңізді еске алсақ. Студент кезінде сиырлық құрдық қой. Құдайға шүкір. Оның несін жасырамыз енді. Мен мына мектепте өлеңде, әнде жазып жүрген кездеріңіз ғой ол кезде. Жоқ, әңгіме емес, мен өлең жазып жүрген едім. Әңгімеден гөрі. Жоқ, әңгіме емес, ән деймін, ән. Ән кейін келді, ол да кейін келді. Ол да кейін келді ма? Ең бірінші өлең келген. Өлеңді мен мына мектепте оқып жүрген кезінде мынау Жетісай деген жер бар. Жетісай Мырзашөл сияқты мына Өзбекстаннан көшіп келді ғой кейін. Мына өзіміздің туған жеріміз мынау Түркістан. Біз оған жете алмадық. Енді 4 бала мен анамыз көшіп келді ғой. Түгел ауылмен бірге. Самарқанның бір ауылдарында, Қошарбат деген ауылдарында сөйлеп тұрақтағанбыз, сонда Қызылшарба деген колхоз құрғанбыз. Бәріміз Түркістаннан біз негізі жаңа құрғаннан. Сон кейін көшкен кезде мына жолмен әйтеуір түнімен жүріп, сол кезде мына өзбектерді бір жаман әдет ұстап алса қайтарып жібереді. Әйтпесе өлтіреді. Басмашы деген болған. Басмашының жаңағы атқа мініп жүретін деген кейін білдік қой. Олар қазақты аямайтын тұғын. Бізде мына Қызылшарба деген ауыл болған, сол ауыл колхоз болды. Егіне келді, сол егіннен жинайды. Апамыз әйтеуір етегіне көйлегіне түйіп, жаңағы 4 баланы солай асырағанбыз. Жетімді көрдік мысалы. Жетімдің зардабын көрдік. Одан кейін енді жігіт болған соң, ең бірінші менің ұстазым мына Исмаил деген ағам. Ол Исмаил, мен Исраилмін. Көрдіңіз бе? Ол сол не істесе сөйтті. Ол өлең жазып жүрді алғашқы кезде. Кейін барып тұрып, бір екі жылдан кейін мен екеуміз біреу ол маған айтты ғой, Исраил деді, сен енді сөйтсе мен одан озып барар екенмін. Барды? Менен ол 4 жас үлкен. Соның өзі маған ана есі бар адам ғой. Менен бұдан былай мен жазсам проза жазармын, әңгіме жазармын, бірақ мен бір үйден екі ақы шықпай ақ қойсын, мен саған толып бердім деді. Сөйтсем ол маған аманаттаған екен ғой. Соның бара сөйтсе жаңағы анамның туған ағасы Есалы деген.
сыраға істеген, сырдың ары жақ бер жағында, сырдың ары жақ бер жағында, мен ылғи көшіре берген, өзінің үйіне жоламайды екен. Кәдімгі сері болған ғой, ақан сері сияқты. Міне сондай бір ең бірінші әке шешеден, содан кейін нағашыдан шыққан ғой. Иә, жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, нағашыларым сері болған деп. Өзіңіз де студенттік кезіңізде серілік құрған шығарсыз. Сау. Студент кезіңіз қай жақта өтті деймін да? Студент кезім мен Шымкентте өттім. Шымкентте өттім. Шымкентте өттім. Шымкент 5-ші сынып бітірдім. Сонда бір енді бірінші курсқа түскен кезде енді конкурспен ең емтихан тапсырасың. Мен сол кезде Шымкент 5-ші деген кезде өлең жазып жүрдім. Енді 28 студент оқыдым бір курста. Соның тең жарысы, жаңа қыздар 14. Қыздардың да тең жарысы маған ашық болды ғой. Екінің бірі өлең жаза бермейді ғой. Иә. Yeah. Екеуін өлең жазсаң, біреуі жақсы көресің, біреуі ұнап қаласың, олар мені ұнатады деген сияқты. Соныменен кейін барып тұрып, сол бесіншіден емес, мына жаңадан оқу орны ашылған Шымкентте. Мәдениет институты. Бәрім сол жаққа жаппай жігіт болған кезіміз ғой. Ойбай мәдениет институтының қыздары қандай болатын сол жаққа. Ағыр сорын алтындық қой қыздар. Кейін қыздардың бәрі кейін шақырды. Сен оң баған біз тастап кеттің. Біреуіміз ұнатқан жоқсың. Жоқ, ұнатпағанда мынаяқ күніге анау өзің қарындасындай болып кетеді екен. Бір сабақ бірге отырған екен. Ой, мен сендерді бәрібір сен біреумізге бұйырмадың ғой. Шынында Қызылорданың қыздары, Жамбылдың қыздары болатын. А бірақ бұйырған сол ғой. Үйдегі жеңгелерің 2 жыл болды, дүниеден өтті. Бірақ 8 құсақ көтерді ғой. Өсіп өндік. Мен Тәңірдің жазғаны ғой. Тағдыр деген сол. Мәдениетті жаңағы білімді сондай болатын тұғын жаңа сұрағасын айтып отырған ғой. А бірақ енді әні кейін келді маған. Әні кейін келді. Аға, сізді енді халықтың көбі ақын, сазгер, драматург деп таниды ғой. Бірақ кезінде 90 жылдардың аяғында сіз елшілікте елшілікте сыртқы істер министрлігінде жұмыс істеген кездеріңіз бар, иә? Елшілікте жұмыс істеген кезде, ол кезде енді елшілікте ол кәсіп қой. Ол бір елшіліктің бір жақсы жері, егер ол мүмкіндігі болса, шетелді көресің. Осы біз сапарлап путевка жолдама алғанмен бір 10-15 жүресінде қайтасың ғой, мысалы. Еуропа болсын, басқа бір. А елшілікте бір жерде Қазақстанның атынан елшілік болды деген ол арман екінің бірінің қолына келу. А мен жаңа айтып отырмын ғой, мысалы қоржынның екі басы сияқты. Мысалы, Қазақстан мен Өзбекстан егіз ғой. Кәдімгі екі ел негізі. Бізге өзбектен артық көрші жоқ. Өзбектің жерінің жартысы қазақтың жері. Соның бірі мысалы мынау Келес, Сарағаш. Олар бірте-бірте бізден метрлеп ала бер дейді. А жеріміз кең болғасын біз елеген жоқ. Екінші жағынан орыс болса айтасың, ей, сен орыссың, әпсі ер болсың. Қазақ өзбек деген бір ғой. Біздің тұқымымыз негізінде қанымыз бір қазақ өзбек деген. Біз көбінесе соны бар ғой. Мұны білмейміз, білсең ұмытып кетеміз. Мұны өзбек халқында бізге көрші халық жоқ бізге туысқан. Өзбек қазақ мысалы. Иә. Yeah. А біз соны мына шекараны бекіттік. А бізде мына келіп кетіп атқан патшалар болсын көбісі ескермейді. Қайта жері кең болса, көршің жақсы болса, ол жақсы емес пе? Елшілікте қандай қызмет атқардыңыз аға? Елшілікте қандай қызмет атқардыңыз? Мені? Елшілікте қандай қызмет? Елшілікте мен екінші хатшы болдым. Екінші хатшы болдым. Енді бір елші бар, сонан кейін кеңесші, бірінші хатшы, сонан кейін мен болдым. Бірақ мен енді онда мансапқа қызыққан жоқпын. Сол кезде мысалы жаңағы сыртқы істер министрінде Қасым Жомарт Тоқаев. Сыртқы істер министрі болды. Сонан кейін енді бір күні ойладым, Шымкентте мен газетте жұмыс істеймін, оңтүстік қазақстан облыстық газетте жұмыс істеймін. Құдайға ақтым шыққан ақын болып. Сосын бір күні ойладым ғой, мысалы елмен елді елдестірмек елшіден дейді. Жауластырмақ жаушыдан деген әңгіме бар. Елдестір. А мен өзбек тілін өте жақсы білемін. Өзбектердің өзі таңғалады маған өзбек сөйлеген кезде. Олардың этимологиясын, менде сөз бар ғой. Словардан қосып жүрмін. Ой, сіз қай жақтан білесіз мұны дейді. Мен білемін, білмеу керек. Мен Өзбекстанда туылсам, Самарқанда туылсам деп ойлаймын. А негізінде Самарқан демекші, негізінде Өзбектің астанасы бұрын Самарқан болған. А рухани қаласы Бұхара болған. Көрдіңіз бе? А бұлар кейін барып жер кішкентай ғой. Жер кішкентай болғасын бізден Келес ауданынан алды, Сарғаштан алды. Ана Бостандық деген жер бар, қазір демалатын керемет жер.
бәрі біздің жеріміз деп ойлайды. Мысалы Бостандық ауданында, Тәшенің мына жағында, Күншығыс жағында 20, мен кейін білдім ғой, 25 жылға не берген екен анандай. Жалға. Жалға берген ғой. Сол бойда ұмытып кеткен біздің қазақ, өйткені жері кем ғой. Сөйткен екен бұл 25 жылда қонайтын кезінде ғой. Қонайыпты енді жер жетеді, сосын бір күні есінесің, ойбай, біз мына Бостандықтан 25 жыл емес 30 жыл болып кетті ғой. Біз ол 25 жылға жалға бердік қой. Кейін келсе оларға жер керек. Сосын жоқ, 25 жылында сіздер сұраған жоқсыздар. Ал 25 жылдан арада 5 жыл өтіп, енді ол жер біз бермейміз деген. Біз қоныстанып алдық деген, көрдіңіз бе? Бостандық ауданы біздікі ер болған. Сарғашында біраз жері біздің жер. А бірақ әйтеуір ол бөтенге берген жоқпыз ғой. Өзбекке беріп отырмыз. Иә. Біз кейде ойлаймын да, басқа-басқа мынау енді егер бізге көш керек болса, мемлекет керек болса, біз өзбектер мынадай тұрмыз керек. Олар қазір 45 миллион болды. Мінекей. Біз әлі 20 миллионның арқасында жүрміз. Олар өсімтал, өнімдер халқы. Иә. Сырайлыға, өзіңіз айтып отырсыз ғой, сазгерлік қабілет кейін оянды деп, иә? Кейін оянды. Осы күнге дейін қанша ән жаздыңыз сіз? Қанша өлім? Ән. Ән бе? Ол енді ең бірінші менен ақын екендігімді енді жаңа нағашы жағынан болды деп отырмын. Нағашым демекші менің туған анамның жаңа ағасы Есал деген. Сырдың елі белгілі болған. Бүкіл сырдың өңіріне кәдімгі белгілі ақын болған ғой. Бірақ сауатсыз болған. Атқа мініп алып, қоржын алып алып кетіп жүрмін. Сонда туған жаңа әнесі ғой, қарындасы ғой, апам менің анам. Сол қан жоғады ғой. Қаннан жоққан. Менің алдымда Исмаил деген ағам өлең жазып жүрді. Кейін мен бір 4-ші сыныпқа көшкен кезде бір күні шақырып алды мені ағам. Сонсын мен бір үйден екі ақын шықпай-ақ қойды деді. Шықпай-ақ қойсын деді. Бірақ намыс бар ғой. Ол мені 4 жас үлкен. Енді екеуміз қатар өлең жазбай қойын. Мен саған тапсырдым деді, аманатқа деді. Енді бүгіннен бастап өзің үшін және мен үшін өлең жазасың деді. Сонда кейін ол кісі өлең қойды. Мен газетте шешсем болды деді. Көрдіңіз бе? Анау екеумізді бір ақын шықпай менен одан озып жатқан болуы мүмкін. Енді көп оқимын мысалы. Анау кішкентай ғана құжырада үйде мысалы жазда неде ғой төте неде үйде. Сол кезде мен әрі жаңағы мына қолыма кітап оқып отырмын, мына көрмей жаңа шай ішіп отыратын топтама. Оны жазуға оқуға ұсыныс құныққан болды. Сонда апам мені сен мынаны қой ана шай ішу болғаннан кейін де өлең жазасың ғой оқисың ғой деп айтқан жоқ. Сонда ол кісінің мына жақсы көрген қайда. Мына бір қолымда не болса шай ішіп отырсам бір қолымда кітап тұрды. Ол қандай кітаптар болды? Сол кезде әйтеуір кітапхана болатын қазақ емес орысша кітаптар болатын тұғын. Пушкин мен сондай кезде оқыдым. Ленингерім тұрса ол кезде оқыдым. Көрдіңіз бе? Сонда мына кітап құмары деген болған ғой осы күнге дейін солай мысалы. Иә. Осы күндер енді әлі де бір кейінгі ізіңізден ерген іні қарындастарыңыздың өлеңдерін әндерін тыңдап тұратын шығарсыздар иә қандай баға берер едіңіз бүгінгі ақындарға сазгерлерге міне ақындарға ма басқаларға ма иә жоқ ол енді бұл мынау өнер деп жалпы айтқанда өнер дейміз ғой өнерге әркімде бар әркімнің де бар таласы сонда да солардың бар таңдамасы деп абай айтқан өлеңге бізде қазақ жалпы өнерлі халық. Өйткені ата бабамыздан бастап сал болған, сері болған, бір жағы жалқауда болған ғой қара жұмыс істемейтін. Атқа мініп алып, сар жайлап, ақан сері бір жан салдар істеп жүрген ғой. Ал енді солардың ішінде олар енді ауызша ат үстінде жүріп серілік құрған ғой. Анаулыға барады, мынаулыға барады жетсе. Ал біздің Абайдың жөні басқа. Абайдан тағылым ала шәкәрімнің жөні басқа. Ол шәкәрім Құдай берді ұлы. Абай бұл Құнанбайдың ағалының қызы. Көрдіңіз бе? Бұл өзіне тұқым қуалайды. Мына өнерге жақын адамдар. Батыр болса батыр, тұқым, ақын болса ақын. Көрдіңіз бе? Сондықтан да ол менің жағы айтып отырмын осы күнге дейін өзім туған анамнан оның ағасы жағы Исалдық кісі, Шорағасы кеп тұратын адасында. Сонда көбінесе ол кісі мені ана 4 баласы болғанмен мен енді жаңағы менен кейін бір кенжем бар сонда ол кісі мен осы күнге дейін есімде да ана домбыра тартып отырады домбырада анда сондай бір келеді дағын тамбурда қара мына құлағын тістеші дейді
сол құлағын тістеп отырып бір керемет бір құлағын тістеген кезде ана тартып отырған күңгірлейді да, бір целый оркестр кәдімгі күңгіріп отырмын. Сонымен елітіп шілекейім шұбырықтап қалатын тұғым, ой мына мынандағы тағы да ұқтап қалып апам көтеріп алып кететін тұғым. Демек сол кезде маған жұққан ана домбыра, анау көрдіңіз ба, ана маған тапсырған ғой ана анамның ағасы, соны білген. Ал соны бір күні маған осыдан бір екі үш жыл бұрын түсімде көрдім ғой, сол тура сол оқиғаны түсімде толық көрдім, бір жарым сағат бойы көрдім. Анау нағашым келген кезде біздің үйде бір құдая бір патшаның үйімі, ана жақтан да келіп жатыр, мына жақтан да келіп жатыр, кілең бір оқалы шауып келгендерің бар. Бір жарым сағат түс көріппін, бір жарым сағат ана жақтан келіп жатыр. Сонда көрдіңіз ба, ол тұтас рух маған келіп отыр ғой. Сол ол анау арғын біреу түйемен келіп жатыр. Ойбай, біздің үй деген сұмдық екен ғой. Мен тек қана бір нағашым бар, бір анам бар деп жүрмін, әкем жоқ деп жүрмін деп жан жақтан келіп жатыр. Бұл анау рухтың қонған кезі, осыдан бір 4-5 жыл бұрын келді. Толық қонған кезі ғой. Сондықтан да құдайға шүкір, мен қазір мысалы мен енді жанр таңдамаймын. Драматург десем, драматург құдайға шүкір, жаңағы осы қазір ана Ақберен деген жігіт бар, сол мені өзі сұрап алды былтыр. Екі томдық пьесам, 12 пьесам жазып, 12 пьес жазып мен. Қалай жазып қойғанын білмеймін. Бәрі өлеңмен жазылған. Соның бір екеуі ғана жүріп жатыр ғой енді мына өзі. 12 пьесаңыздың екеуі ғана сахналанды ма? Бар ғой. А бірақ мен қатар алып келдім. Драматургияны қатар алып келдім. Өлеңді де, әнді де. Құдайға шүкір. Ең соның ішіндегі бір ең сәтті шыққан спектакль деп қайсысын атар едіңіз? Иә. Сол пьесалар. Сыған серенадасы мысалы. Сыған серенадасы, иә. Ол да өз театрының репертуарынан түспейтін классикалық туындылардың бірі. Сыған серенадасы. А одан бұрын да ең бірінші шыққан мына жастар театрында қойылды. Енді Құдайға шүкір, мен қазір мен өзімді толық драматургпын деп айта аламын. Айын бұл әртүрлі қазақтар бар ғой, өзің біл, біреу қызғанады, біреу қызығады деген сияқты. Әйтпесе маған мысалы бұл қарасаң драматургиядан басқа ақындықпенен жаңағы сазгерлік жетеді ғой. Біреулер мен айтқан қызғаншақ сұрайды, драматургияда барып жатыр, анау екеуі жетпей ме дейді. Әй, ол Алла беріп отырса мен қалай екеуі жетеді деп қалай айтамын? Бұл Алланың сыйы. А мен емес, Алла маған түсіме енеді мысалы. Әйтпесе драматургия жазу деген бар ғой, қиыны. Мен мысалы мынау жақында Есенин, Сергей Есенин, мен Пушкиннен басқан Лермонтовтың Сергей Есенин тура болмысын бірдей. Мен қазақ болсам ол орыс. Сергей Есенин деген пьеса жаздым. Бірақ оны өте қиын. Сосын жақында ғана Адам ата Хауана деген жаздым. Ауырып қалдым ана тура жібердім. Үйде жатқан кезде, қыста жатқан кезде соны жазып едім, соны конкурс жібердім. Баспаген алып алды, 5 миллион қалтама салып алып үйде жатып алды. Ол Адам ата Хауананың жаралуы деген, ана Алла тағала, Алла тағала бізді жаратып отыр ғой. Ал Алла тағала кім жаратты біз? Ол белгісіз. Адам ата Хауана деген, соны Құдайға шүкір жоғары жақта неге конкурста қалар, соны бағалап баспаген беріп отыр. А мен үйде жатырмын үйде. Ол әңгіме адамның ішкі дүниесінде ғой. Ана мысалы драматургия деген былай өте қиын. Өте қиын жанр да. Оны ең кемінде 5-6 кейіпкер жүреді, әрқайсысы бөлек. Ол деген сюжет болу керек. Оны сондықтан да алғаш кезде жүрген ауылдан келген аруды сондай жаздым. Ауылдан келген алғаш деп жастар театрында ойлаймын. Мен соны кейін өзі оның да есігі ашылды маған. Ән бір бөлек, өлең бір бөлек, поэзия бір бөлек. Енді былай мақалалар бар. А бірақ драматургияны қазір мен қазір көп санасам, қазір мынау кімге берген, осы былтыр алып кетті Ақберен, 12-2 томдық шығарып беремін деді. Ол қашан шығарады мен оны сұрамаймын, өзі алып кетті. Қазір мен мысалы мен бір 15 шақты драматургиям бар. Одан берді. Сол мақтаныш емес, бар ғой деген шығар. Оны драматургияны жазу ол қиынның қиыны. Мен көбінесе өлеңмен жазамын. Маған өлең оңай. Өлең демекші аға, қазақтың қыздары деген өлеңіңіз бар ғой, соның бір тарихын, соның тарихын еске алсақ, қалай дүниеге келді? Мен қазақ қыздарына қайран қалам ба? Мен жаңа айтып отқаным сол ғой. Мен ол кезде мен Жалын баспада жұмыс істеймін. Жалын баспасында екі баспа бар ғой, жазушы баспасы, Жалын баспасы. Кейін жазушы баспасында жұмыс істедім, қазақ телефильмде жұмыс істедім Алматыға көшіп келгеннен кейін. Сонда мен жаңағы
драматурға барған себебім сол. Қызығасың, оқисың ғой. Мысалы, мен мысалы Пушкинді көп оқыдым. Пушкиннің өзі ол жан жақты адам болған. 37 жасында бәленбей дүние қалдырған ғой. Адам әңгіме барып, сен әні оқуың керек, көп оқуың керек. Орысша болса, орысша қазір. Бәлкім сол оқу отырып барып, сен өзіңнің бір бұлақ көзіңді ашуың мүмкін. Оны сен білмейсің. Бір шығарма саған әсер етеді. Мен мысалы Пушкинді оқып бітіргеннен кейін барып тұрып, Есенинге ауысып кеттім. Есенин, Сергей Есенин тағдыры тура менде екен ғой. 15-17 жасында ана оқаның бойынан қалды. Содан Москва әкесі ет ұстасы болған. Сол әкесіне барып жүріп, әуелі Ленинградта, кейін Москвада. Мен содан ақын болып, 28 жасында бәленбай қыруар өлең жазып, дүние жазып келді. 28 жасында барып барған 15 жыл ғана өмір сүрген ғой. Мен солар оқыған екен адамда мен неғып жүрмін дейсің ғой. Мен намысым қайда? Мен 30-а 40-қа келіп қаппын, 50 не бітірмін осы? Мен өзімді өзім қамшылаймын көбінесе. Мен Пушкинге мақын теңеспей қояды. Ол енді ол орыс емес, ол ефиоп бол, африканец ол. Білесің бе? Оның өмірбаянын білемін. Кейін Есенинге ғашық болдым. Сонда бар болғаны 28 жасқа қыруар дүние жазған адам. Мен ұлылық деген осы. Сондықтан да ол енді адам өзіне байланысты. Сен Алла Тағала саған өнерді берді ме, рух берді ме, соны жеріне жеткізу, ары қарай тереңдетіп саған байланысты. Мына өлең де, ән де бәрі рух қой. Көктен келген рух ол. Өлең мен әнді тапсырыспен, қаламақыға, гонорарға жазған кездеріңіз? Жоқ, ол мен оған қарамаймын көбінесе. Мен онсыз да құдайға шүкір өмір сүрдім. Әңгіме бай болу емес, қалтаңда бір ақша жүрген мол шарт емес. Маған ұрықтан артық не керек бар мысалы? Бізде көп ақындар бар ғой. Мынау үй алсам, машина алсам, мына-мынам дейді. Құдайға шүкір, Алланың берген ұрықтан артық не бар саған? Екінің біріне беріп атқан жоқ қой. Алла көптің үшін саған беріп отыр. Нұрды, сәулені, рухты беріп отыр ғой. Сен ал енді одан басқа машина мен берсем, үй алсам, ол болмайды ғой. Ондай қанағатсыз болмайды жан. Рухтан артық ол өлең бола ма, ән бола ма? Сахна, театр сахна бол. Ол одан артық. Ол саған ол басы берілмеген. Алла бәрібір саған беріп отыр. Құтты ұясына. Оны соны ойлау керек. Мен мысалы, мен театрда жұмыс істедім. Мен өз театрымда 2 жыл жұмыс істедім. Мен сонда, маған мені шақырды. Есмұхан Убай өзі шақырды. Мен ананы шақырдым, мынаны шақырдым. Біреуін маған шақырған жоқ, өздері келді, маған ұнамады. Сәке, сіз маған ұнайсыз деді. Мен есіңіз болмысыңыз дейді. Сіз сабырсыз, жуасыз деді, болмысыз деді. Асмаға шапшымайсыз деді. Маған сіз керексіз деді. Сонда 2 жарым жұмыс істедім. Өйткені театрда көрдім. Енді шақырған жерден қалма дейді ғой. Анау бас режиссер Есмұхан Убай қазір жұмыс істеп жатыр мысалы. Асекеңдер жүр ғой енді, Асекең мен жақсы көремін, бірақ Асекеңде интеллектуалдық байлық жоқ ол кісі. Кезінде немен атақты алды ғой енді. Ол кісі трагедия басын беге түсінсе. Ана екі ұлынан айырып қалды ғой. Мен аяймын ол кісіні. Бірақ ол кісі киноға түсіп арқылы мықты сома шықты. Бірақ театрға ол кісінің қатысы жоқ. Сыйлағандықтан жүр мысалы, қазір 86-да. Қасында бір абызы ақсақал жүрсе, неге оны сыйламасқа? Ақыл айтады. Сонда мен сөйлеп түсінемін. Бірақ енді ол кісіні мысалы қазақ өнеріне кино жағынан да драмалық жағынан беріп жатқан ештеңкесі жоқ. Бірақ құтты қонақ. Солай түсіну керек. Үйде отырып жамбасы жатып алса не болады мысалы? Одан ұмытып қалады. Сондықтан біздің қазақтың бір жақсы жері ақсақалды сыйлау. Ақсақалды сыйлауым керек те мінекей. Мен өз басым сыйлаймын сол. Өйткені мен әкем көрген жоқпын. Ол кісі мен үшін бар ғой. Құшақтаймын барып, еркелеймін барып, әкем сияқты. Мен осылай болдым. Өзімнен үлкен жас бар ғой. Қызғанбадай, менсінбеді анаңдағыма. Үлкеннің аты үлкен, өмірді бірін көрген. Сондықтан да бұған енді ол үшін адамда мына рухани өнермен басқа мінез болу керек. Мінез болғанда кәдімгі мінезбен сен оқ мінез бола алмайсың. Мінез сені Алланың берген сыйы. Алла саған қандай мінез бар? Мен ешкімге қызғанбаймын, Құдайға мойын отырмын ғой. Қызғанбаймын да. Қызығуға болады. Қызығу бір басқа, қызғану бір басқа. Қызғану деген бар ғой. Көкірек әшейін. Бізге ғасекеңдер мысалы сол жерде жүрсе жетеді. Ақсақал болып, абызы болып, солай емес пе? Солай түсіну керек.
Мен осы кезінде бердім мысал. Міне. Ана өзіңде үлкен кісінің бар ғой, шыдамасаң өзің. Ертең мысалы мен қазір сүйін айтып болсын. Мен өмірімнің жасым 83 деп айта алмаймын, мен мақтаныш емес ол. А пайғамбар жасына келу, о да другойда 60. Көрдің бе? Әркім өзінің бір жасына лайықты өмір сүру. Жасына мысалы ол кісілер енді абыз мысалы, абыз. Абыз дегеніміз ақылмандар, ақсақалдар. Оған біз сенуіміз керек, құрметтеуіміз керек. Мінекей. Сұрайлы аға, бала шағаңыз туралы білсек. Бала шаға деген ол енді Алланың несі ғой, яғни ұрпақ. Адам мысалы, жігіт болған кезде, мысалы мен бір мысал айтайын да, 21 біздің неде, Шымкент 5-ші енді, филология факультетінде оқыдық. Сонда 28 бір курста, 28 тура 14-ті жігіт, қалған 14-ті қыздар болатын тұғын. Біреу Жамбылдан, біреу Қызылордадан, біреу Шымкенттен дегендей. Солардың мен мақтанбаймын. Мен мінезіме, өнерім бар. Солар кейін айтты маған. Бір күні маған айтты, мына мәдениет институты ашылды Шымкентте. Ашылғаннан кейін бәріміз соға тылап бердік қой. Ана технологияның институтын жігіттері бізге келсе, біз ана жаққа көшіп кеттік. Өйткені қыздар көп те өрді. Сөйлен біреу таңдамыз керек, студент біз. Шеп таңдап жүрген кезде кейін барып тұрып бір күн айтты, сен оңбаған деді, біз 14 бір әдеміне бөлімде, 14 бала оқысаң тең жарыс қыздар тұғын. Соны кейін 14-ті қыз деген соған, сен біз 14-іміз тасыса, сен басқа институтқа кетіп қалдың деп сөйді. Оңбаған әкелсін деді бізге. Еңгемді сөйтсем, олардың еңгемді 5-6 мен жақсы көр деген қайдан білейін. Айт, біз сені жақсы дей алмайды екен. А біз бұл соға айтамыз ғой қыздарым жүріп, кино алып барамыз, а олар бір нәзік жері айта алмай деген жағын. Сен оған бізді тастап, 14-ін бізді тастап, сен пайда бизнесі мен кетіп қалдым деді. Соны кейін бір күні еттім болса жүрген қызың таныстырсайшы деп. Соны ойымды ештеңе жоқ, соңғы курстамын ғой. Сонысын бір күні жаңағы олар дастархан жасады, өзіміздің қыздарымыз онды. 14 болса, 28 болса, 14 қыз жаңа ойдыр дастархан жазар, өзім жасаймын. Бірақ қызыңды ертіп келді, танысайық деді. Соны кейін ойымды ештеңе жоқ, студент қой. Ертіп келсең кейін бір музыка қойдың, өйтіп бүйтіп отыра бермейсің. Сөйтсем анау да келіп, ана қыз да келіп соғып кетеді, мына болса соғып кетеді. Сөйтсем кәдімгідей қызғанады екен. Олар шақырған емес, аңқау басын алып барып едің ғой жаңа. Сөйтсем олар қызғанады екен. Сен оңбаған деді, біз 14-іміздің ең емді 6-ау сені жақсы көрдім. Сен болсам мына, сөйтсем оны соны кейін апармайтын, сөйтсем нәзік тұғында, ана өзге соғып кетіп, соғып, құлап қалай жаз деді. Оны қорсын дедім, бұл әкен сендер көрсетпейім деп. Мен осындай бір қызғанышында болады екен, махаббат жайында да. Аға балаларыңызға... Сөйт кезінде көрді қой бәрі. Сіздің бойыңыздағы өнер балаларыңызға дарды ма? Қазір ол кісілер қандай қызметте? Өте жақсы сұрақ қойып осы жағына енді ұрпақ дейміз ғой. Мен өз басым анамның анам арқылы, анамның ағасының арқылы осы мына сырдың мына Түркістан өңірінің бәріне белгілі ақын болған ол кісі. Ол кісінің аты Есал деген болса, Есал деген аға, сыр ағасы деген. Сырдың ағасы, сыр бойының ағасы. Сондай атаққа ие. Сұр салмақын болған ғой. Бізге, мысалы, біз жазбақын болдық. Құдайға шүкір, сол анам менен, анам да жаңағы айтысы не болған. Қазір мереке көңіл келген кезде, жаңағы сұрыс алмағын, әлімен айтатын болған. Ал әкеміз білмеймін енді, суретте жоқ, өзінің айтқан хан сөзі жоқ. Көрдіңіз бе? Оны айта берсе көп қой. Сонда, мысалы, енді Құдайға шүкір, ол анау негіз бар ғой адамда, тамыры, негізді, күре тамыры. Сіздің қасиетіңіз, сіздің бойыңыздағы үлгіңіз, өнегеңіз, ақыл парасатыңыз бір күре тамыр дейді. 62 тамырдың ішінде күре тамыр деген болады. Сіздің мына миыңыздан бастап аяғыңызға тамағыңыз күре тамыр. Сол күре тамыр бар. Мен жаңа дәл қазір кенже балам, ерке болам дейді. Сапарбаев, ерке болам деген. Қазір Австрияда жүр. Бір қызын мен жаңа мен бітіріп, бір үйде келінімізде скрипаш, оның өзі де скрипаш. Бұдан неге консерваторшыдағым Москвада бітіріп келді консерваторын, ерке ұлан деген. Әлем, мысалы, қазақтағы нөмір бірінші скрипаш десем декор етпеймін. Сонау Латын Америкасында барып бармаған жері жоқ. Шақырады барады ғой. Сонымен қазір сол өзінің анау Еркайым деген қызымызды ертіп Австрияға кетті. Неге? Венаға. Сөйқи барды, енді Австрия деген мемлекет, мына рухани астана болды.
бізде Берлин емес, басқа да емес, Европаның рухани астанасы Австрия. Ана Паганини, Моцартта сөзден шыққан. Австриядан шыққан. А соны не соған кетіп қалды, сояқта емтихан тапсырып жатыр. Қызын жаңа соған тапсырып, ода жақсы, менен ақыл сұраған жоқ. Сол жаққа барып оқытпақшы. Үтін таңдап-таңдап, ішіндегі ертең күні бітірсе, ол Тимур Венеда оқыған. Австрияда, ол Паганинидің елінде, Моцарттың елінде оқыған. Міне, балам, құдайға шүкір, ақылды маған айтпасын, сояққа кетіп қапты. Қазір емтихан тапсырып жатыр. А міне, сен түсіп кетсе деймін, құдайға шүкір, бар негіз бар, тамыры бар. Жұбайыңыз осыдан 2 жыл бұрын пандемия кезінде дүние салды. Жұбайымызды айтып отырмын, ол жаңа мәдени ісін бітірді ғой, ақыр барып жүр, соны құдайға шүкір, 8 құрсақ көтерді. Бір-екеуі әні шетінеп кетті, бірақ осыдан 2 жыл болды. Осыдан өткен 3-4 күн бұрын 2 жылдығын бердік, тасарқан жасап, еске алып, құран оқып, дегенде сөйттік. Енді мәдени ісін бітірген, енді аса бір өнерпаз дей алмаймын, бірақ енді болмысы нәзік, ақылды, сондай. Әйтпесе анау қызымыз бен баламыз неге жүреді Австрияда? Міне, құдайға шүкір, 4 жаңа қыздарымыз, балдарымыз, немерелеріміз атын санамай ақ қояйын, бар. Қандай бір ерекше қасиетін бағалаушы едіңіз? Қалай? Жұбайыңыздың деймін деп, жұбайыңыздың қандай қасиетін бір ерекше бағалаушы едіңіз? Қандай мінезім бе? Ше, ол өзі ерекше болғанда анау да не ғой? Мына қыз болғанда құдай мен жаңа айтқан педенстің өзінде 60-70% деңгейімде қыздар тұрған. Солардың бәрі көпшілігі маған қашып, мен жақсы көргендерін кейін айтты. Сен маған бізді тастап кеттің деді. Біз 14 қыз деген біреуін таңдамадым деді. А оны бірге оқып жүрген екен бар ғой. Олардың кемшілігін де арсын бәрін біледі екенсің. Анау бас жақты бәріміз жаңадан ашылған өндірдің ісі бар ғой. Соған кетіп қалдық қой. Бірақ құдайға шүкір, сол мәдениетін, Шымкент мәдениетін бітірді. Мынау 40 жыл бойы мынау бізде балабақшада жұмыс істейді, музыкалық. Сол музыкалық жаңа балабақша бар ма? Соның жаңа меңгерушісі оны апа деп кетті. Анау жас кішкентай балдарды онан пианомен үйретті ғой, скрипкамен пианомен үйретті. Атақты адам ол, мысалы, бір балабақшада 40 жыл бойы музыкант болып жұмыс істеді. Көрдің бе? Оның оңай емес, екінің бірі сондай емес, мысалы. Мақтануға болады. Менің жарым құдайға шүкір. Сондықтан да ол дүние болды, бірақ не болды, анау пандемиямен кетіп қалды ғой. Мен де жатып қалдым. 2 жыл бір екеуміз екі бөлмеде жаттық. Ал мен еркек басым болғаны келіп күрестім. Олар нәзік халық қой. Эмоциям. Түркияға барды, анаған барды, мынаған барды, болмады. Содан кетіп қалды. Алып кетті пандемия. А мен қалдым. Мен саламат болсын. Бұл енді бірақ құдай балдар өсіп жатыр. Жолымыз жалға жатыр. Құдайға мың шүкір. Сырайыл аға, ақын Сырайылдың өмірдегі өкініші бар ма? Енді 83 жасында келсем мен қайтадан үйленбеймін. Қараша үйленбесін, ұят болмады ғой. Айтпесе осы күнге дейін бірақ кейде кездесулерге барған кезде бәрі көз тастайды. Бірақ еліме кете беремін мысалы. Замандасыңыз Нұрғали Нүсіпжановта 80-ден асқанда, замандасыңыз Нұрғали Нүсіпжановта 80-ден асқанда отау құрды ғой. Ол 4-5 жас болған ғой. Неге? Жоқ, ол ғана үйленген қыз бар ғой. Нұрғали ағаңыздан үлгі алмасқа. Жоқ, ол енді әйелі қайтыс болды ғой. Сонсын анау қазір ол қазір жаңа жеңге болып, ол біздің үйде 20 күн жатқан адам Астанадан. Өте білімді, өте интеллектуалды адам. Жадыран айтып отырсыз ғой. Сөйтіп жаңағы анау өзі ақылды болған екен, сонда Нұрғали Нүсіпжановтың енді еркек әйелдің жесір қалады ғой. Ал еркек 50-ден асып кеткен, 60-тан асып кеткен еркек жетім қалса, нағыз тас жетім болады деген. Сонша бір театрға бірге барып жүрген кезде біздің үйде бір ай жатқан адам болдым. Сонда телевизияда алып едім, телевизияда алашыда алмады. Аламыз деп уәде берген, бірақ алмады ешқайсысы, не екенін қайдам. Сөйтіп жүрген кезде анау жаңағы театрға бірге барып жүріп, анау кісі мен қуанамын қайта. 80-ден асып кеткен адам мысалы қазір. 87-те қазір Нұрғали Нүсіпжанов. Ондай адамдарға бір қазақтың бір қызы керек. Соны ана қазақ қызы соны тапқан ақын мұнда бір шүкір. Өзін енді тоқал бар ғой, бәйбіше тоқал деп. Бәйбіше қайтыс болды, тоқал болды. Сондықтан да оны қайта ол Нұрғали ағаны қазір жігіт сияқты болып жүр кейін. Киіме қарап өзің қызасың, кейде ойлап қойсың. Ай, мен де тоқал алсам ба деп. Бірақ болмайды да, ұят аят деген болады. Балдар бар ғой, балдар ерісіп қалды.
Жақсы аға, енді мақаладан тыс мақаладан тыс деймін да, әлі күнге дейін бір өлең жазып, ән жазатын қарым қабілетіңіз бар ғой. Өлең ол мақала деген ол жай ашын не ғой, журналистика. Мен журналистикада жұмыс істеген, мен баспадада жұмыс істеймін, бірақ ол өнер емес ол. Ол қызмет. Ел естімеген, халық естімеген бір өлеңдеріңіз бар ма? Сиясы кеппеген дегендей. Қандай? Жаңа, су жаңа өлеңдеріңіз. Жоқ, қазір мен қазір осы жақында бір апта болды. Мына екі томдық пьесалар жинағым шығады. Екі томдық, 12 пьесам бар. Оны үйден сұрап ал, ақ беремін деген достарым бар ғой. Сол алып кетті, мен аға, мен шығарып беремін деп. Соның бір томдығы шықты, енді екінші томын күтіп отырмыз. Соны бітіргеннен кейін барып, мен енді ол енді пьеса жазу деген қайда, 12 пьеса жазыппын. Ал енді әндердің қанша екенін білмеймін, ол 100-ден асып кеткен мысалы. Ал өлең деген менің тағдырым ғой, өмірім ғой. Құдайға шүкір, 3 саланы алып жүру деген оңай емес мысалы. 3 саланы. Драма, өлең, ән. Көрдің бе? Ол енді мақтанбаймын, бірақ мені мақтап жаңалатын бір сыншылар болса, қазақ болса, онда рахмет едім. Бірақ мен не бар ғой, әлі ешкім мені мақтаған жоқ. Мақтанса оның керегі жоқ маған. Мен өзім жақсы білемін. Бізде бір жаман әдет бар, мына қазақ ақындарымыздың ішінде мүмкін сазгерлер де табылар. Мына көре алмайтындар бар, қызғаныш бар. Оны сеземін. А бірақ мен неге мен қызғаныш дей алмаймын? Ол пенделік қызғаныш қой. Мысалы, ақындардың бәрі періште емес, мысалы, композитордың бәрі періште емес. Мысалы, театрда жұмыс істейтін актердің бәрі періште емес, пенде көпшілігі. А мен көбінесе өзімді салыстырамын соларға. Мен сізде пенделер көп қой. Періште қайда деген. А періште сипатты бол. Ол періште бар. Бірақ ол мына пенделермен бірге жүрмейді ол. Ал жоқ нәрсені қазақ ойлап таппайды ғой, періште бар, ангел дейді. Бүкіл адамзат баласын мысалы періште бар екенін сенеді. А кейін барып бір пенделерді біз үркітіп алдық, шошытып алдық. Немен? Пенделікпенен. Бақытты адам санайсыз ба өзіңізді? Жоқ, ол енді ол менің ішкі әлемім ол. Ол сенен басқа қанша адам сұраса да, ол сол сұраған адам өзінше пайымдауы керек. Менің айту, мен бақытым деп айта алмаймын. Қайғылымын деп айта алмаймын. Мен пендемін, адамын жаратқан. Ал оны мен кеткен екенін өзі халық ел біледі, жұрт біледі, қазақ біледі. Болмайды ғой, мен мақтап, мен періштемін деп. Мен пендемін. Сондықтан да бұл сұрақ былайша қалсын. Сондықтан да ол мен ішіндегі дүние ғой. А бірақ мен Алланың маған берген өнерді жаңа айтын. Ол екінің біріне бере бермейді. Мен драматургияны өзім оқыдым, өзім зерттедім. Ән өзіне өзі келіп жатыр Алла тарапынан. Алланың мені сүйгендігінен, жақсы көргендігінен ән жіберіп отыр. Ән деген эфир ол. А өлең мынау, мінекей. Алып бер. Көрдің бе? Мынау күзгі көңіл деген өлеңіңіз екен, қашан жаздыңыз аға бұны? Осы жақында жаздым. Күзге жаздыңыз ба? Ана үйде жатып жазған. Соны бір оқып бермедіңіз ба, реті келсе? Мен күзбенен көктем жақсы көрем. Күзде менің мінезім болмасын бар да. Күздегі молшылық қой. Күздегі молшылық. Мынау жеміс жидектің бәрін пісуі, жетілуі, өсуі. Күз жақсы көрем, өйткені мінезім сондай да. Ал көктем деген жұрттың бәріне қуаныш қой. Сондықтан да ол әр ақынның бір мінезі бар, болмысы. Ақында пенде, ағында бейшара, мысалы, көп пенделің бірімін. А бірақ маған Алланың беріп отқаны бар ғой, есінде болсын. Маған беріп отқаны екінің біріне беріп отқан жоқ. Қазақта ақын көп. А бірақ кім ол? Қаншасы мысалы, қанша дәрежеде? А оны білетін бар ғой. Ол мен білмеймін оны. Халық өзі білу керек, халық сауатты болу керек. Сен маған сұрақ беріп отырсың. А сұрағыңа байланысты мен жауап беріп отырмын. Ал енді менің орныма мысалы Мұхтар шақырып отырсыншы, шағсам бір неге деп тастауы мүмкін. Онда мінезім маған керегі жоқ мысалы. Ой, қайтаға сұрақ бересің дейді салады ол. Білем ғой мен. Ол құрдасым менің. Турасын айтамын. Ол үшіне керек, мен бір неде отырып қалсам, ол мен қасымда отыра алмайды. Мен тура ондыққа, маңдайға шабамын.
Мен анда бөштек мен үйттім, жазып тастадым, ана мына болмайды ол. Мысалы, өзің ойлашы мысалы, Мұхтар Шаханов пенен, ана Мұхтар кім? Қазір шетелде жүр ғой, Мағауин. Екеуіне не жетіспейді, түсінбеймін. Екі Мұхтар. Біреу Америкада, біреу осында жүр. Неге бір-бірін олар жамандауы тиіс? Алланың берген өнері ғой. Мен одан артық мен Мұхтар, мен Мағауин деп болмайды айтуға. Екеуінің арасында осында жекпарда пенделік бейшаралық ол. Күлемін ол. И сен ешкімді жамандама, ешкімді кемсітпе. Әрқайсының Алланың берген өзінің бір орны бар. Міне солай. Адамгершілік деген сол, ақыл парасат деген. Ал мысалы біреу Америкада тұрады, біреу Алматыда тұратын бір-бірін жамандайды. Сол себеп. Ол жақсы өнеге емес ол. Ол қайта елге, халыққа екеуі де ақсақал. Мен 83-ге келдім. Ақыл айту керек қайта. Бүкіл елге, қазаққа ақыл айту керек. Ал олар жеке-жеке айтысады да, осы дұрыс па? Дұрыс емес әрине. Ол мастану. Мен болдым, толдым, ар жақ бер жағым. Еш жоқ, ұлық болсаң кішік бол дейді, қазақ айтады. Сен ұлық екеніміз мен білмеймін мысалы. Ал Құдайға шүкір мен ойымда осындай мысалы. Yeah. Сондықтан да адамның адамы кешіп, сен пендесің бәрібір. Періште емессің ғой. Міне. Жақсы. Сондықтан да ол адам кейде дүниеге келген адамнан бар, бәрібір жарық не бір. Ана сен сұрағынан туғатқан ғой. Ол мен еш уақытта мақтанбаймын. Мақтансам жазған мен мақтанамын. Оқысын, білсін, көрсін. Мына театрға барсын, мысалы, пьесам. Сондықтан да ол мен ондай деп ол бір не ғой. Адам бойына кіріп кеткен жында керегі жоқ соны. Сырайлы, өкінішке орай бізде уақыт шектеулі деймін да. Уақытымыз шектеулі. Енді мен бір сөйлесім кете берем. Бүгінгі әңгімемізді қорытындыласақ, артыңыздан керегін аларсың. Артыңыздан еріп келе жатқан ақын сазгер, драматург, іні қарындастарыңыз бар, соларға бір айтар ақыл кеңесіңіз болса, соны айтып қорытындыласақ бүгінгі сұхбатымызды. Әнеуген бір әнем, апаларымның әнесі келіп, үйге бір апта жатып кетті. Ана орын жоқ кітапқаның ішінде өзім бөлмем бір, соны жөт төсік салып берген. Шешенің ауызын кішеп қалмасын бір күн дедім. Үйткен мұна кітаптың бәрінде рух дедім. Құраннан бастап бар, Құранның хадистері бар. Кітаптың ортасында сен ұқтама, ауызын кішеп қалады дедім. Қорқаны сонан бермен оқымайтын болды. Сондықтан әр ақынның бойында рух бар. Әңгіме. Ал енді мен бұлардың одаққа барайын десем, бір түрлі өкініп қайтамын. Бұрынғы мен ақсақалдарым жоқ. Отырып алатын орын мен бір сәлем беруім керек. Сәлем беруім онда тұрған жоқ, бірақ әдеп деген бар. Әдеп деген бар мысалы. Міне сондықтан да Құдайға шүкір сендердің орнынан тұрып мен келіп, бәрін көріп отырамын, бірақ мен ешкімге ренжімеймін. Өйткені заманнан көремін. Заманына қарай амал дейді. Сондықтан да бүгін енді жаңағы бірге отырғандарға рахмет. Мына әңгімем сәл созын құрап, қазын қарап айтып отқан себебі өзім қазып отырмын. Енді арық шақырған соң бір, енді ағалық бір өнегемді айтып кетуім керек қой. Ол әңгіме, өлең, ол Алланың берген маған. Әнде мен сауатым жоқ. Енді Құдайға шүкір 200-ден аса әнім бар мысалы. 200-ден аса. Драматург күні ол. Жақсыға, иә. 12 томдығым шығып жатыр. Қазір әр жерге беріп қойып отырмын. Күні-түні жұмыс жемін. Әлі де жазарыңыз көп болсын. Алланың бергенін бар ғой, мен білге беріп кетім керек. Ол менікі емес, елдікі. Дұрыс айтасыз аға, жазарыңызда елге беріңіз көп болсын. Сол үшін келгеніңізге рахмет аға, уақыт тауып келгеніңізге. Сенді шақырғасын келіп отырмын мысалы, мен Құдайға шүкір мысалы, дәмтетіп отырмын. Сондықтан мен өзім мысалы ақымын, астасып баратқан ештеңем жоқ. Мінезім болмасын осындай. Рахмет аға, келгеніңізге. We'll be right back.